Жан, кола ішкім келіп тұр. Кола? Иә. Все. Міне, жаным, саған. Жан, бірақ мен баночный кола ішкім келіп тұр. Баночный? Иә. Сол кола ғой, жан, баночный мынау. Жоқ, мен баночный ішкім келіп тұр. Қазір. Міне, баночный кола, мә. Жан, мен шай ішкім келіп тұр ма? Жан, мен фьюсти ішкім келіп тұр. Фьюсти? Иә. Жан, қалаған шынымен бүкіл сенікі. Надо полностью өзің. Жан, Не болды тағы да? мен бензин ішкім келіп тұр. Бензин? Қуасың ба? Мен шошқам деп ойладым ба? Зацепила меня, ослепила меня. Жан, суретке түсейікші, Нұрдәулет шақырып. Нұрдәулет, Нұрдәулет. Қаламаймын ешкімді, таңдаймын өзіңді. Сағындым тәтті күлкіңді, онымен қоса тәтті сөзіңді. Қаламаймын ешкімді, таңдаймын. Огонь, огонь! Қастар айналамда күнде. Қасыңыз күшті ме бұл? Әдемі шықты, иә? Күшті ме? Брат, біз ана жаққа барып қайтайық, иә? Өзіміз осы жерде күтейік. Бұл жақта ешкім жоқ. Брат, енді ешкім жоқ болғаннан кейін бара тұрық қой, брат. Мен ше? Нұрдәулет! Нұрдәулет! Ау, брат! Орбит! Мә, пошел! Я күттім, бақтым, сені іздеп таптым. Ана көлеңке әлі түсіп тұр. Қазір бізде бокс, Диляра екеуміз раунд болады. Кеттік. Ей, долбоеб! Ортасына шығасыңдар ма? Ринг. Бой без правил. Короче, бүгінгі бойда достық жеңіп. Мен жеңдім. Достық жеңіп. Мен жеңдім. Мен. Ей, мен жеңдім. Е, айтпақшы, Роман телефон алдым. Да ну. Иә. Ёба. Түсіп кетсеңші. Абайлап фото ма? Камерасы күшті ғой. Привет. Бір ай, бір ағын судай, адамның жаны қауырсындай, қиындықтарға сағынсынбай. Drop that. Келме вообще екінші рет үйге, түсіндің ба? Вообще келме үйге, вообще соқпа, көргім келмейді сені. Бала шағаны екінші рет көрмейсің, түсіндің ба? Қуасың ба сені? Иә, қуам. Ал мына киімдердің бәрін вообще, мә, мынаның бәрін алып кет, түсіндің ба? Көзіме көрінбе, үйге келме вообще. Е, сен қуасың ба, көрші? Прикол ғой, көрші. Ішім пысып кетті. Үйде отырып ауру болыпсың ғой сен таза. Байға кетші бар. Ішім пысып кетті дейді ғой. Мә, киімдеріңді жинап ал. Каждому по факту рядом нужен человек, но бывает так. Ха-ха, қарындас. Маған тұрмысқа шықсаң, қалың малың 1 миллион теңге болады. Ал маған тұрмысқа шықсаң. 1000 маска. Chambea, ala, cabrón, ya no te quedan balas. Chambea, ala, cabrón, ya no te quedan balas. Yo siempre picheo, solo otra vez. Yo siempre picheo en Үйленгенде бірінші ай. Алло. Зама, қалаға шықсай. Все, все, қазір шығамын, давай. Жан, мен кеттім қалаға, ға. Болды, жан, аман есен келсеңіз болды. Давай. Арада 5 ай өтті. Жан, не ғой, мен балдармен қалаға шығып кетейінші, аха. Жан, точно 9-да келемін, отвечаю. Точно ма? Точно, аха. Все, онда барып кел. Ойбай, 3 жылдан соң. Е, Аяна, алшы мына баланы, өзі қысылып тұрған кезде адам өзі. Алло, Джеги. Е, сендер де қоймайды екенсіңдер. Қала, қала деп адам өзі туалетке шыға алмай жатқан кезде. Е, осы қуат адам бала шағасын ойлап жатқан кезде. Күнге тек мені ойлай, басқа жандарға көңілің толмай. Okay, I'm bored in the house and I'm in the house bored. Bored, bored in the house and I'm in the house bored. Bored, bored in the motherfucking house bored and I'm bored in the motherfucking house bored. Bored in the house, bored in the house, bored. Bored, bored in the house, bored in the house, bored. Bored, I'm bored in the motherfucking house bored and I'm bored in the motherfucking house bored. Hey. Bored, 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 hey. Ay, I need me a thick chick sitting on the couch and I'm going through my Netflix. Bored in the motherfucker, I ain't even doing shit. Tell her pull up, make it shake like Nesquik. Neck frozen with nowhere to go, bitch. Poppin' COD on the PS4. Tell the bitch chill like refrigerator doors. We can heat up from Режим чрезвычайного положения в Казахстане из-за пандемии коронавируса продлен до конца апреля. А вот действие карантина в Нур-Султане, Алматы, Шымкенте и других регионах страны продолжится.